Астана IT University. Астана IT University Қазақстанның ең жас жоғары оқу орындарының бірі. Ол 2019 жылы цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында Астанадағы Экспо бизнес орталығының аумағында ашылды. Ашылған жылы 613 студент оқуға кірісті, ал келесі жылы оқуға түсушілер саны 2000-ға дейін өсті. 2021 жылы университет смарт жүйелерді жобалау мен басқару және IT кәсіпкерлік саласында заманауи кәсіпкерлік құзыреттерді қалыптастыруға бағытталған жаңа Smart Technologies және IT Entrepreneurship бағдарламаларын ашты. Астана IT University орталық Азиядағы цифрлық трансформация бойынша құзыреттердің жетекші орталығы. Оның мақсаты пәнаралық технологиялар негізінде цифрлық экономика саласындағы мамандарды даярлау. Астана IT University студенттері қызықты әрі жарқын өмір сүреді. Жоғарғы оқу орнында студенттермен жұмыс жөніндегі департамент жұмыс істейді. Оның мақсаты білім алушылардың жеке басын дамытуға және өзін-өзі жүзеге асыруға бағытталған оңтайлы білім беру ортасын құру. Сондай-ақ университетте студенттік өзін-өзі басқару ұйымы бар. Ол түрлі іс-шараларды ұйымдастырып, студенттер өміріне жаңа леп беретін белсенділерден тұрады. IT University'де музыкадан бастап баскетболға дейін әртүрлі бағыттағы 25-тен астам студенттік клубтар ұйымдастырылды. Қазіргі таңда оқу орны ректорының міндетін атқарушы Өмірбаев Серік Мәуленұлы. айту 19 білім беру бағдарламалары бойынша мамандарды дайындайды. Оның ішінде 12 бакалавриат, 5 магистратура және 2 колледж бағдарламалары. Университетте 3 оқу корпусы, 4 студенттер үйі, 1 спорт кешені, 1 жаттығу залы, 1 кітапхана және 1 коворкинг орталығы бар. Қазіргі уақытта университет қабырғасындағы білім алушылар саны 5134 адамды құрайды. Оның ішінде 4545 бакалавр, 229 магистрант, 360 колледж студенттері. Айтудың алғашқы түлектері 2022 жылы оқу орнын сәтті аяқтап, қазіргі таңда жұмысқа орналасу көрсеткіші 84%-ды құрады. Ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы бойынша 2021-2022 оқу жылына түскен студенттердің ең төменгі шекті балы 71 және ең жоғары бал 140. Университетте оқу ақысы бакалаврда жылына 2 миллион теңге, магистратура 2 миллион теңге, колледж 470 мың теңге. Сондай-ақ, талапкер білуі тиіс қосымша талаптар. Бакалавриатқа түсу үшін АЭК түсу емтиханын тапсыру қажет. Бірінші модуль бойынша кемінде 25 балл жинау керек. Оқу тілі толығымен ағылшын тілінде. Университет оқу үлгерімі жоғары студенттерге ректор грантын бөледі. Есіл Университи. Астананың мамандандырылған экономикалық жоғары оқу орны болып табылады. Халықаралық ұйымның Еуропалық жоғары білім беру мекемелерінің қауымдастығының және European Retail Academy халықаралық білім беру желісінің мүшесі болып табылады. Университет Астана қаласында орналасқан. Тұрар Рысқұлов атындағы КЗУ филиалы Астана қаласында 1999 жылы жас Астананы қолдау, оны елдің ғылыми, білім беру және мәдени орталық ретінде дамыту, Қазақстанның орталық және солтүстік өңірлерінің экономикалық кадрларға деген қажеттіліктерін барынша толық қамтамасыз ету мақсатында ұйымдастырылды.
Есіл университи мақсаты жаһанданудың заманауи процестеріне пара-пар жауап беретін және кәсіби қызметтің таңдалған саласында көшбасшы бола алатын жоғары білімді, бәсекеге қабілетті, құзыретті кәсіби кадрларды даярлау. Университет түлектерін өз қызмет саласы бойынша Қазақстанның жетекші мамандары болып шығуына барлық жағдайлар жасалып жатыр. 2022 жылдың 4 наурыз айында ребрендинг жасалып, университеттің атауы Қазақ экономика қаржы және халықаралық сауда университетінен Есіл университи мекемесі болып ауысты. Қазіргі таңда оқу орны ректоры Таубаев Аяпберген Алданаевич. Есіл университи 18 білім беру бағдарламалары бойынша мамандарды дайындайды. Университетте 2 факультет, 1 оқу корпусы, 2 студенттер үйі, 2 кітапхана бар. Қазіргі уақытта университет қабырғасындағы білім алушылар саны 1642 адамды құрайды. Оның ішінде 1504 бакалавр, 136 магистрант, 2 докторант. 2021 оқу жылы түлектерінің жұмысқа орналасу көрсеткіші 91% құрады. Университетте оқу ақысы бакалаврда жылына 495 мың теңге, магистратура 529 мың 650 теңге, докторантура 1 миллион 900 мың теңге. Есіл университи бетке ұстар атақты түлектерінің арасында Айбатыров Нұрсұлтан Сәкенұлы, Астана қаласы Сарыарқа ауданы әкімдігінің ұйымдастыру бақылау бөлімінің басшысы. Тастемір Ақұлан Өсерұлы, Қазақстан Республикасы Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің жастар және отбасы істер комитетінің басқарма басшысы және тағы басқа көптеген азаматтар шыққан. Халықаралық білім беру корпорациясы Қазақстан Республикасындағы білім деңгейін арттыру және қазақстандық жоғары оқу орындарының әлемдік стандарт университеттеріне жедел жақындауы үшін 3 бағыт бойынша жоспарлы жұмыс қажет. Жұмыс істеп тұрған жоғарғы оқу орындарды біріктіру, жоғарғы оқу орындарды нөлден құру және елдің жетекші жоғарғы оқу орындарын қолдау. Халықаралық білім беру корпорациясы өзінің дамуын бірінші жолда жалғастырды. Халықаралық білім беру корпорациясы 2007 жылы Қазақ бас сәулет құрылыс академиясының және Қазақ Америка университетінің базасында оқу, ғылыми, өндірістік және басқа да бөлімшелерді біріктіретін бірыңғай оқу ғылыми өндірістік кешен ретінде құрылды. Халықаралық білім беру корпорациясының білімі оның құрамына кіретін жоғары оқу орындарында ғылыми жұмысты едәуір жандандыруға, оның тиімділігін арттыруға, өндіріс саласымен байланысын нығайтуға, ғалымдарды, оқытушыларды, докторанттар мен магистранттарды, перспективалы жас мамандар мен студенттерді ғылыми зерттеу және тәжірибелік конструкторлық жұмыстарды орындауға тартуға, өнеркәсіптік кәсіпорындар үшін мамандарды мақсатты даярлауды қамтамасыз етуге мүмкіндік берді. Сондай-ақ, бұл бірігу корпорациясы айналасында білім беру нарығымен байланысты қамтамасыз ететін және жаңа экономикалық жағдайларда жоғары оқу орнының өмірі мен қызметінің барлық аспектілерінің серпінді дамуын жандандырған жаңа құрылымдарды қалыптастыруға мүмкіндік берді. Халықаралық білім беру корпорациясы сәулет құрылыс бейіні мамандарын даярлау бойынша Қазақстан Республикасының базалық жоғары оқу орны болып табылады. Корпорация Алматы қаласында орналасқан. Оқу орны миссиясы білім, ғылым және өндірісті интеграциялау негізінде ұлттық білім беру жүйесіне үздік әлемдік білім беру стандарттары мен технологияларын қалыптастыру және енгізу, көшбасшылыққа бағдарланған және Қазақстан Республикасының индустриялық инновациялық дамуына бағытталған мамандарды озық даярлау.
Халықаралық білім беру корпорациясы ұжымымен білім алушылары кәсіби және академиялық адалдық, ашықтық пен көшбасшылық, толеранттылық пен патриотизм, қоғам мен мемлекет алдындағы жауапкершілік сияқты құндылықтарға сүйенеді. Қазіргі таңда оқу орны президенті Имандосова Маргарита Булатовна. Халықаралық білім беру корпорациясы 39 білім беру бағдарламалары бойынша мамандарды дайындайды. Университетте 5 факультет, 1 оқу корпусы, 1 студенттер үйі, 1 спорт кешені, 2 кітапхана бар. Қазіргі уақытта университет қабырғасындағы білім алушылар саны 6406 адамды құрайды. Оның ішінде 6090 бакалавр, 301 магистрант, 15 докторант. ...2021 оқу жылы түлектерінің жұмысқа орналасу көрсеткіші 88,6% құрады. Ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы бойынша 2021-2022 оқу жылына түскен студенттердің ең төменгі шекті балы 50 және ең жоғары бал 140. Университетте оқу ақысы бакалаврда жылына 590 мың теңге, магистратура 950 мың теңге, докторантура 1 400 000 теңге. Университет оқу үлгерімі жоғары студенттерге шәкіртақы бөледі. Халықаралық білім беру корпорациясының бетке ұстар атақты түлектерінің арасында Струкова Ирина, Warner Brothers Entertainment, грим суретшісі. Рустембеков Акмурза Исаевич, Бәйтерек монументінің авторы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген сәулетшісі. Белович Александр Якубович, Базис холдингтік компаниясы жауапкершілік шектеулі серіктестігінің директорлар кеңесінің төрағасы. Абдуллин Нурлан Муханович, әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері. Татыгулов Айдар Абдысагитович, Қазгор жобалау академиясы президенті, сәулетшілер одағы президентінің міндетін атқарушы. Нарынов Сәкен Жомартович, Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген сәулетшісі, көп қырлы шеберханасының басшысы және тағы басқа көптеген азаматтар шыққан. Қазақ қатынас жолдары университеті. Қазақ қатынас жолдары университеті 2000 жылы коммерциялық және үкіметтік емес ұйым ретінде құрылды. Көлік және коммуникация кешені, құрылыс және Қазақстан Республикасы экономикасының басқа да салалар үшін мамандар дайындайды. Көп салалы шаруашылық болып табылатын көлік секторына мыңдаған әртүрлі мекемелер кіреді. Ол әр салаға қажетті мамандарды қамтып отырады. Бұл қозғалыс ұйымы, вагоншылар, локомотившілер, жол серікшілер, байланысшылар, автомобилистер, ақпараттық жүйелер және байланыс, энергетиктер, қаржыгерлер, бухгалтерлер және басқа да көптеген сала мамандарының ұйымдастырушылары болып табылады. Университет Алматы қаласында орналасқан. Университеттің профессор-оқытушылар құрамы көлік секторында іскерлік даму кезеңінен өткен жетекші ғалымдар мен көлік жүйесінің тәжірибелі қызметкерлерінен құралған. Қазақ қатынас жолдары университеті жанында техника-экономикалық колледжі және Астана техника-экономикалық колледжі жұмыс жасайды. Онда көліктік коммуникациялық кешеніне қажетті мамандық алуға мүмкіндік туғызады. Ал болашақта университеттен жоғары білім алады. Университет сонымен қатар мынандай жоғары оқу орындарымен серіктестік байланыс орнатқан. Көлік университеті, Чун Цин, Қытай Халық Республикасы, Техникалық университеті, Варна қаласы, Болгария, Люблиндік техникалық университеті, Польша, Қолданбалы ғылымдар техникалық университеті, Вилдау қаласы, Германия, Бауман атындағы Мәскеу мемлекеттік техникалық университеті, Бонч Бруевича атындағы Санкт-Петербургск мемлекеттік телекоммуникациялық университеті, Мәскеу мемлекеттік қатынас жолдар университеті,
Петербургск мемлекеттік қатынас жолдар университеті, Сібір мемлекеттік автомобильді жолдар академиясы, Ташкент теміржол көлігінің инженерлер институты, Қырғыз мемлекеттік құрылыс, көлік және сәулет университеті және тағы басқалары. 2003 жылдан бастап бүгінгі күнге дейін университет президенті Омаров Амангелді Джумагалиевич. Қазақ қатынас жолдары университеті 38 білім беру бағдарламалары бойынша мамандарды дайындайды. Университетте бір факультет, 3 оқу корпусы, 1 студенттер үйі, 1 спорт кешені, 4 кітапхана бар. Қазіргі уақытта университет қабырғасындағы білім алушылар саны 3548 адамды құрайды. Оның ішінде 3421 бакалавр, 126 магистрант, 1 докторант. – 2021 оқу жылы түлектерінің жұмысқа орналасу көрсеткіші 78%-ды құрады. Университетте оқу ақысы бакалаврда жылына 406 мың теңгеден 460 мың теңгеге дейін, магистратура 480 мың теңге, докторантура 1 307 мың теңге. Қазақ қатынас жолдары университетінің бетке ұстар атақты түлектерінің арасында Торғаев Бекқали Нұрғалиұлы, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, Сайфеденов Сайран Тәпенұлы, Алматы қаласы Әуезов ауданының әкімі, Қанат Ислам, қазақ кәсіпқой боксшысы, Назаров Ардақ Құттықожаұлы, Азияның абсолютті чемпионы, қоян-қолтық ұрыстан және бокстан спорт шебері, Жұлдыз Өмірғали, әнші, тележүргізуші, кеш тобының бұрынғы солисті және тағы басқа көптеген азаматтар шыққан. Қазақстан инженерлік технологиялық университеті. Қазақстан инженерлік технологиялық университеті 2001 жылы құрылған. Бұл университетті техникалық депте, ауыл шаруашылық депте атауға болады. Себебі техникалық, технологиялық, ауыл шаруашылық мамандықтарымен қатар экономикалық және қызмет көрсету саласының мамандарын даярлайды. Университет Алматы қаласында орналасқан. Сонымен қатар Қазиту колледжінде оқу тәрбиелік қызметі де жүргізіледі. Колледжде көптеген қолжетімді мамандықтар бар. Университет оқу гранттарымен қоса ақылы бөлім арқылы даярлайды. Онда ғылым кандидаттары мен докторлары, профессорлар және жоғары білікті оқытушылары білім береді. Жақсы таңдалған профессорлық оқытушылар құрамының арқасында мектепте зейіні болмаған баланың өзі университет табалдырығын аттағаннан кейін білімге деген құштарлығы артады. Жыл сайын университеттің материалдық техникалық базасы толықтырылып отырады. Оқулықтар, оқу құралдарын университет өзі шығарады, сатып та алады. Студенттер Қазақстан Республикасының барлық жоғары оқу орындарының кітапханасында бар кез келген әдебиеттерді пайдалана алады. Университеттің арнайы мамандандырылуына сәйкес басшылық техникалық мамандықтардың басымдығын республиканың индустриалды дамуының жаңа деңгейіне көтеруді қамтамасыз ететін фактор ретінде қарастырады. Қазақстанда инновациялық технологияларды дамыту және енгізу бүгінгі күні шындыққа айналуда. Қазіргі таңда оқу орны президенті Сәрсенбекова Гүлнар Әлібек қызы. Қазақстан инженерлік технологиялық университеті 17 білім беру бағдарламалары бойынша мамандарды дайындайды. Университетте 1 факультет, 5 кафедра, 3 оқу корпусы, 1 студенттер үйі, 1 спорт кешені, 1 кітапхана, 4 коворкинг орталығы бар. Қазіргі уақытта университет қабырғасындағы білім алушылар саны 3041 адамды құрайды. Оның ішінде 2994 бакалавр, 47 магистрант.
2021 оқу жылы түлектерінің жұмысқа орналасу көрсеткіші 87%-ді құрады. Ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы бойынша 2021-2022 оқу жылына түскен студенттердің ең төменгі шекті балы 50 және ең жоғары бал 98. Университетте оқу ақысы бакалаврда жылына 495 мың теңгеден 595 мың теңгеге дейін, магистратура 525 мың теңге. Сондай-ақ талапкер білуі тиіс қосымша талаптар. Мемлекеттік грант иелеріне сыйлық ретінде ноутбук беріледі. Әлеуметтік осал халық үшін оқуға 10-50% жеңілдіктер жасалады. Университет оқу үлгерімі жоғары студенттерге Қазақстан халқына қорының гранттары, алтын белгі иегерлеріне ректор гранты беріледі. Қазақстан инженерлік технологиялық университетінің бетке ұстар атақты түлектерінің арасында Абибуллаев Ерсултан Тулегенович, DCM Энергосервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бөлім бастығы, Алексей Карпенко Уэлдинг Групп консорциумының термиялық кесу жөніндегі жетекші инженері, Ергеш Қалдыгүл Саржан қызы, BRB АПК жылыжай кешенінің тамақтану бөлімінің жетекші агрономы және тағы басқа көптеген азаматтар шыққан. Каспий қоғамдық университеті. Каспиан Университи көпсалалы университет, білім беру қызметтері нарығында жоғары және орта білімнен кейінгі бакалавриат және магистратура бағдарламалары бойынша білім беретін жоғары оқу орны. Университет Алматы қаласында орналасқан. Каспиан Университи 1992 жылы құрылған. Қазақстандық экономика және құқық институтының мұрагері. Алғашқы студенттер 1994 жылы қабылданды. 2003 жылы институтқа университет мәртебесі берілді. Кейінірек атауы Каспий қоғамдық университеті болып өзгертілді. Каспиан Университи құндылықтары жоғары кәсіби және этикалық стандарттарды ұстану ретінде жоғары кәсібилік, сондай-ақ жаңа білім мен оқыту технологияларын қалыптастыру көзі ретінде инновация болып табылады. Қазіргі таңда оқу орны ректоры Нүсенов Жолдасбек Мүсілімұлы. Каспий қоғамдық университеті 26 білім беру бағдарламалары бойынша мамандарды дайындайды. Университетте 5 жоғары мектеп, 3 оқу корпусы, 2 студенттер үйі, 2 спорт кешені, 2 кітапхана, 4 коворкинг орталығы бар. Қазіргі уақытта университет қабырғасындағы білім алушылар саны 3661 адамды құрайды. Оның ішінде 3623 бакалавр, 32 магистрант, 6 докторант. 2021 оқу жылы түлектерінің жұмысқа орналасу көрсеткіші 94%-ді құрады. Ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы бойынша 2021-2022 оқу жылына түскен студенттердің ең төменгі шекті балы 52 және ең жоғары бал 119. Университетте оқу ақысы бакалаврда жылына 600 мың теңгеден 980 мың теңгеге дейін, магистратура 800 мың теңгеден 1 миллион 100 мың теңгеге дейін, докторантура 1 миллион 650 мың теңге. Каспиан Университи студенттері мемлекеттік гранттар ғана емес, сонымен қатар ректорлық гранттардың иегерлері бола алады. Белсенділер мен үздік студенттер халықаралық компаниялар мен ұйымдардан стипендия алуға өтініш бере алады. Осының барлығы студенттерге заманауи қоғамның бәсекеге қабілетті маман болуларына көмек береді.
Каспиан университеті әлемдік білім беру прогресінің айқындаушы тенденцияларына сәйкес әрекет етеді. Отандық экономиканың нақты қажеттіліктерін барынша іске асыруға, отандық мәдениеттің жетістіктерін пайдалануға, білім берудің құрылымы мен мазмұнында барынша мүмкін дербестік пен икемділік танытуға да ұмтылады. Болашақ академиясы. Болашақ академиясы жекеменшік мекемесі Қазақстанның алғашқы жекеменшік жоғары оқу орындарының бірі. Академия Қарағанды қаласында орналасқан. Институт 1995 жылдың 25 қыркүйегінде құрылды. Білім беру қызметтері нарығында 1995 жылдан бастап 2007 жылға дейін Қарағанды Болашақ өзекті білім беру институты деп 2007 жылдың 18 маусымында жоғарғы оқу орны өзінің мәртебесін өзгертті және Қарағанды Болашақ университеті болып өзгертілді. 2015 жылдың 4 тамызынан бастап жоғарғы оқу орны академия деп аталды. 2019 жылы 23 мамырда жоғарғы оқу орнының атауын Болашақ академиясы деп өзгертті. Академиядағы оқу үдерісі оқытудың инновациялық технологиялары, оқытудың барлық процесін ақпараттандыру және компьютерлендіру, білім және ғылым саласында жаңа тұжырымдамаларды қолдану, оқытудың дәстүрлі әдістерін жетілдіру, электрондық оқыту құралдарының қорын құру және үнемі толықтыру негізінде жүзеге асырылады. Қазіргі таңда оқу орны ректоры Рысмағамбетова Гүлнара Мусиевна. Болашақ академиясы 11 білім беру бағдарламалары бойынша мамандарды дайындайды. Академияда 8 кафедра, 2 оқу корпусы, 1 студенттер үйі, 2 спорт кешені, 1 кітапхана, 2 коворкинг орталығы бар. Қазіргі уақытта академия қабырғасындағы білім алушылар саны 2418 адамды құрайды. Оның ішінде 2317 бакалавр, 101 магистрант. 2021 оқу жылы түлектерінің жұмысқа орналасу көрсеткіші 90% құрады. Ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы бойынша 2021-2022 оқу жылына түскен студенттердің ең төменгі шекті балы 51 және ең жоғары бал 108. Академияда оқу ақысы бакалаврда жылына 335 мың теңге, магистратура 400 мың теңге, докторантура 1 миллион 200 мың теңге. Академия оқу үлгерімі жоғары студенттерге ректор гранттарын бөледі. Болашақ академиясының бетке ұстар атақты түлектерінің арасында Аймағамбетов Асхат Қанатұлы, Қазақстан Республикасының оқу ағарту министрі. Аян Мейраш, экология министрлігі тарапынан орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің баспасөз хатшысы және тағы басқа көптеген азаматтар шыққан. Академик Қаныш Сәтбаев атындағы Екібастұз инженерлік техникалық институты. Академик Қаныш Сәтбаев атындағы Екібастұз инженерлік техникалық институты еліміздің Екібастұз отын энергетикалық аймағындағы жалғыз жоғары оқу орны болып табылады. Мұнда Екібастұз отын энергетикалық кешені мен Қазақстан Республикасының кәсіпорындары үшін жоғары білікті мамандарды даярлау, ғылыми зерттеулерді орындау және олардың негізінде жоғары білікті кадрларды даярлау мақсатты түрде қамтамасыз етіледі. Институт Екібастұз қаласында орналасқан. 1994 жылы Екібастұз қаласындағы академик Қаныш Имантайұлы Сәтбаев атындағы инженерлік техникалық институты құрылғаннан бері қаламыздағы жастар алысқа бармай-ақ өзінің туған жерінде жоғары техникалық және экономикалық білім алады.
Институттың білім беру қызметіне жұмыс берушілердің, қала құрушы кәсіпорындардың басшыларының қатысу тәжірибесі ұдайы кеңейіп келеді. Бұл институтқа білім беру бағдарламаларын жетілдіріп қана қоймай, өңірдегі кәсіпорындар мен ұйымдардың барлық қажеттіліктерін ескеруге мүмкіндік береді. Қазіргі таңда оқу орны ректоры Сиваракша Далида Маратовна. Академик Қаныш Сәтбаев атындағы Екібастұз инженерлік техникалық институты 16 білім беру бағдарламалары бойынша мамандарды дайындайды. Институтта бір факультет, 3 оқу корпусы, 3 студенттер үйі, 1 кітапхана бар. Қазіргі уақытта институт қабырғасындағы студенттер саны 973 адамды құрайды. 2021 оқу жылы түлектерінің жұмысқа орналасу көрсеткіші 81%-ды құрады. Ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы бойынша 2021-2022 оқу жылына түскен студенттердің ең төменгі шекті балы 51 және ең жоғары бал 82. Институтта оқу ақысы бакалаврда жылына 360 мың теңге. Академик Қаныш Сәтбаев атындағы Екібастұз инженерлік техникалық институтының бетке ұстар атақты түлектерінің арасында Сиваракша Далида Маратовна. Академик Қаныш Сәтбаев атындағы Екібастұз инженерлік техникалық институтының ректоры Арсютин Николай Геннадьевич, ауыл партиясының 6-шы шақырылған Екібастұз қалалық мәслихатының депутаты. Свамбаев Рысқан Тишпекович, Болат Нұржанов атындағы Екібастұз 1 МАЭС жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры. Мусанап Мирхат Мәдениет ұлы, 6-шы шақырылған Екібастұз қалалық мәслихатының депутаты. Такишев Амир Барамбаевич, ХТЖ жүк тасымалы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүк тасымалының Павлодар бөлімшесі филиалының Екібастұз пайдалану локомотив депосының бастығы және тағы басқа көптеген азаматтар шыққан. Қазақстан-Американдық еркін университеті. Қазақстан-Американдық еркін университеті 1994 жылы ашылған. Заманауи материалдық техникалық базасы, жоғары білікті профессорлық оқытушылар құрамы бар. ақш пен халықаралық серіктестіктің алғашқы жекеменшік университеті. Университет Өскемен қаласында орналасқан. Қазақстан Америкалық еркін университеті республикада алғашқылардың бірі болып, ағылшын тілін білетін мамандар даярлауды бастады. Жоғарғы оқу орны моделі 2 бағдарламаны қамтиды: американдық және қазақстандық. Американдық бағдарлама аясында менеджмент, құқық, ақпараттық жүйелер және шет тілі магистрлер, PhD докторлары саласында бакалаврлар мен магистрлер даярланады. Американдық бағдарламада оқыту ақш, Канада, Еуропа және Австралиядан мамандарын тарта отырып, ағылшын тілінде жүргізіледі. Қазіргі таңда оқу орны ректоры Мамбетказиев Айдар Ережепович. Қазақстан Американдық еркін университеті 37 білім беру бағдарламалары бойынша мамандарды дайындайды. Университетте 2 факультет, 3 оқу корпусы, 1 студенттер үйі, 1 спорт кешені, 2 кітапхана бар. Қазіргі уақытта университет қабырғасындағы білім алушылар саны 3846 адамды құрайды. Оның ішінде 3602 бакалавр, 244 магистрант, 12 докторант. 2021 оқу жылы түлектерінің жұмысқа орналасу көрсеткіші 82%-ды құрады. Ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы бойынша 2021-2022 оқу жылына түскен студенттердің ең төменгі шекті балы 55 және ең жоғары бал 125.
Университетте оқу ақысы бакалаврда жылына қазақстандық бағдарлама 440 мың теңге, американдық бағдарлама 600 мың теңге, магистратура 450 мың теңге, докторантура 1 миллион 200 мың теңге. Сондай-ақ талапкер білуі тиіс қосымша талаптар. Американдық бағдарламаға түсу үшін ағылшын тілі білімін анықтайтын тестілеуден өтуі қажет. Оқу процесіне шетелдік серіктестер ақш, Канада, Еуропа, Австралия, Сингапур, Германия университеттерінің оқытушылары, тәжірибелі менеджерлер, заңгерлер, банкирлер, бизнесмендер жыл сайын 40-тан астамы қатысады. Ағылшын тілін тіл иелерімен тікелей байланыста және компьютерлік технологияны тереңдетіп оқыту. Бұл 2 сертификатпен расталады, дипломға қосымша. Өндірістік іс-тәжірибе ақшта өткізіледі. Оның аналогтары республиканың жоғары оқу орындары арасында жоқ. Халықаралық көшбасшылық бағдарламасы жүзеге асырылуда. Онда Қазақстанның болашақ көшбасшылары, ақш, Еуропаның тәжірибелі білім беру басшыларының, ірі мамандарының тәлімгерлігі кезінде қосымша оқудан өтіп, оны көшбасшылық академиясында тағылымдамадан өтіп, сертификат алады. Университет оқу үлгерімі жоғары студенттерге Қазақстан Америка Еркін университеті президенті гранттарын бөледі. Шымкент университеті. Шымкент университеті 2001 жылы ұйымдастырылған және дамыған білім беру және зерттеу инфрақұрылымы, кадрлық әлеуеті бар көпсалалы жоғары оқу орны болып табылады. Ол білім беру және ғылыми қызметтер сапасының әлемдік стандарттар деңгейіне сәйкестігін қамтамасыз етуге арналған және өз қызметін үнемі жаңартып отырады. Оның мәні оның әлемдік білім беру және ғылыми кеңістікке интеграциялану қажеттілігімен айқындалады. Университет Шымкент қаласында орналасқан. Университет миссиясы заманауи еңбек нарығында бәсекеге қабілетті, зияткерлікпен, жоғары мәдениетпен және төзімділікпен ерекшеленетін мамандарды даярлау болып табылады. Оқу әдістемелік және ғылыми әдебиеттер қоры жыл сайын толықтырылып отырады. Университет кітапханасының кітап қорында электронды оқулықтар, оқу әдістемелік құралдар бар. Қалалық, облыстық кітапханалармен және республикалық электронды кітапханамен шарттар жасалды. Халықаралық және интеграциялық шекараларды кеңейту және академиялық ұтқырлықты жүзеге асыру мақсатында Шымкент университеті шетелдік білім және ғылым ұйымдарымен меморандумдар жасасты. Жоғары менеджмент мектебі Польша, Варшава қаласы, Витаутас Магнус университеті, Литва, Каунас қаласы, Ахен қолданбалы ғылымдар университеті, Германия, Ахен қаласы. Экспедиджи, Инк ғылыми кеңес беру компаниясы, ақш. Сочи сән бизнес және құқық институты, Сочи қаласы. Ишеналы Арабаева атындағы Қырғыз мемлекеттік университеті, Самарқанд мемлекеттік университеті, Өзбекстан. Башқұртстан Республикасы Кәсіподақтар Федерациясының білім беру мекемесі. Академик Бободжон Гафуров атындағы Худжант мемлекеттік университеті. Халықаралық ынтымақтастық Шымкент университетінің профессор-оқытушылар құрамы мен шетелдік ғалымдардың бірлескен жобаларға қатысуын, сондай-ақ университеттің студенттері, магистранттары мен профессор-оқытушылар құрамының академиялық ұтқырлық бағдарламасын іске асыруды қамтамасыз етеді. Қазіргі таңда оқу орны ректоры Сейіткулов Нұрлыбек Ақынович. Шымкент университеті 33 білім беру бағдарламалары бойынша мамандарды дайындайды. Оның ішінде 25 бакалавриат және 8 магистратура бағдарламалары. Университетте 2 факультет, 3 оқу корпусы, 1 студенттер үйі, 3 спорт кешені, 3 кітапхана бар.
Қазіргі уақытта университет қабырғасындағы білім алушылар саны 10.597 адамды құрайды. Оның ішінде 10.501 бакалавр, 96 магистрант. 2021 оқу жылы түлектерінің жұмысқа орналасу көрсеткіші 85%-ді құрады. Университетте оқу ақысы бакалаврда жылына 270.300 теңге, магистратура 396.000 теңге.